кей әлем елдерінде қыстың нағыз кез басталды. Мәселен, Жапонияның солтүстігі мен батысында алапат боран соғып 8 адам қаза тапты. Тағы 10 шақты тұрғын жараланған. Елдің метеорологиялық қызметі миллиондаған адамға сақ болуды ескертіп, аса қажет болмаса жолға шықпау туралы кеңес берді. Көлік апаты да көбеген, талай үй жарықсыз қалуы мүмкін. NHK телекомпаниясының хабарлауынша, Хоккайдо аралына түскен қардың қалыңдығы 1 метр 60 сантиметрге жеткен. Сондықтан аймақ астанасы Саппоро қаласының темір жол вокзалы пойыздарды сапарға аттандыруды уақытша тоқтата тұрмақ.